Шымкент, Павлодар және Шығыс Қазақстан. Биыл осы өңір бірінші сыныпқа баратын бүлдіршіндер тізімінде көш бастап тұр. Бүгін құжат қабылдау аяқталды. Елде 340 мыңға жуық бала алғаш рет мектеп табалдырығын аттымақ. Төрт айда қазақстандықтардан 378 мыңға жуық өтініш түскен. Оның 70% білімді мемлекеттік тілде алуға ниет білдірді. Еске салайын, құжат тапсырып үлгермегендер e-gov.kz электронды порталы мен жергілікті атқарушы органдардың ақпараттық жүйелеріне жүгіне алады.